Сұрапылы соғыстың аяқталғанына биыл тура 75 жыл толып отыр. Бұл күнде Түркістан облысында жеңіс туын желбіреткен 43 ардагер ғана қалды. Ең жасының өзі 93-тен асқан аталарға құрмет бір күн ғана емес, жыл бойы көрсету көзделген. Ескерілген ерен ерлік пен еңбекті тілші әңгімелейді. Соңғы деректер бойынша Кеңес одағы Ұлы Отан соғысында 26 миллион 600 мың адамнан айырылған, қаза болғандардың басым бөлігі бейбіт тұрғындар. Қазақстаннан 1 миллион 400 мыңға жуық адам майданға аттаныпты. Отандастарымыздың 600 мыңнан астам елге оралмады. Сұрапыл соғыс мыңдаған ананы жесір, миллиондаған баланы жетім атандырды. Бұл қанша отбасына қиындық әкелді, қанша отбасының көз жасы кетті, қанша жетім қалды, қанша жесір қалды, қанша тауқымет қасірет келді елге. Бұл сондай апатты елге келген өте қиын соғыс болды. Бұл соғысқа дүние жүзінің 60 мемлекет қамтылды деп айтса болады. Сол өртке оранды. Мінекей осындай бір қиыншылық болған адамзат үшін жасалған қасіретті оқиға деуге болады. Өңіріміздегі соғыс куәгерлері саусақпен санарлық. Жаудың оғы ала алмаған батыр аталардың көбін кәрілік жеңді. Көзі тірі 43 соғыс ардагері мен 8 мыңнан астам тыл ардагері бар. Қариялардың көбі төсек тартып жатыр. Олардың денсаулығына моральдық материалдық көмек көрсету аймақ билігінің басты назарында, дейді ардагерлер кеңесінің төрағасы. Ұлы Отан соғысы ардагерлеріне 300 мыңнан бір реттік, ал енді жаңа басқа санаттағы әртүрлі өз санатына қарай 60 мыңнан 30 мыңның аралығында бір реттік көмек беріледі. Вот солардың денсаулығын қарап, мүмкіндіктерін қарап, қандай оларға ем керек, қандай дәрі дәрмек керек, қазіргі жүргендеріне ерекше жағдай жасап, солардың денсаулығын сауықтыру мәселесі бірінші тапсырма берілді. Қазақстан фашизмді жоюға сүбелі үлес қосты. Соғыс жылдарында елімізде 12 атқыштар, 4 кавалериялық дивизия, 7 атқыштар бригадасы және 50-ге тарта полктар мен батальондар жасақталған. Елімізден барған жауынгерлердің 497-сі Кеңес одағының батыры болды. Оның екеуі қазақ қызы. Еліміз Кеңес одағының негізгі әскери өнеркәсіп базасына айналды. Соғыс жылдарында одақта өндірілген қару-жарақтың басым бөлігі бізде жасалса, оған қоса 1 миллион тоннаға жуық мұнай майданға жіберілді. Кенжехан Дүйсенбі, Әли Мәлік, Нұржан Ақжолов, жаңалықтар.